Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев коронавирус індетіне қарсы қабылданып жатқан шаралар жөнінде жиын өткізді. Мемлекет басшысы ұжымдық иммунитет қалыптаспай, шектеулерді алып тастау мүмкін болмайтынын айтты. Ертеңнен бастап алматылықтарға екпе егу науқаны басталады. Қалаға қанша вакцина келді, оның игерілуі қалай болмақ? Ресейде 10 жыл іздеуде болған кісі өлтірген қылмыскер Нұрсұлтанда ұсталды. Алматыда жол ережесін бұзып автокөлікке соқтығысқан мопедтің жолаушысы ауруханада мерт болды. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой президенттен сын естіді. Коронавирус індетіне қарсы іс-қимыл жөніндегі жиын барысында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев денсаулық сақтау министрінің жұмысына көңілі толмайтындығын ашық айтты. Халықты дерттен қорғайтын екпенің жеткіліксіздігінен жағдай ушығып кету мүмкін деп ескертті. Отырыста көтерілген өзге де мәселелер туралы әріптесім Асылбек Тойбек тікелей эфирде айтып беруге дайын тұр. Асылбек, алдағы уақытта коронавируспен күресте қандай шаралар қабылданатын болады? Қайырлы кеш, Қайрат, я өзің айтқандай, коронавирус індетіне қарсы іс-қимыл жөніндегі отырыста президент үкімет жұмысын сынғалып қауіпті дертпен күресте кеткен кемшіліктерді тез арада жоюды тапсырды. Бірінші кезекте мемлекет басшысы вакцинациялау науқанының жоспарлы жүргізілмей жатқанына тоқталды. Бұл ретте тек денсаулық сақтау министрлігіне ғана емес, жалпы үкімет құрамына эпидемиологиялық ахуал тұрақтанбаса, кадрлық шешім қабылдайтынын ескертті. Алексей Владимирович, бұған дейін сізге дәл қазіргі кезеңде денсаулық сақтау министрлігі үкіметтегі басты фигура екендігін айтқан едім. Сіздің ерекше өкілеттігіңіз бар. Сіз жұмысты жақсы бастадыңыз дегенмен, одан кейін қарқынды айтарлықтай төмендетіп жібердіңіз. Сәуір бойы сіз жағдайды дұрыстауыңыз қажет. Олай болмаған жағдайда сіздің көңіліңізді қатты қалдыратын кадрлық шешім қабылданады. Бұл тек денсаулық сақтау министріне ғана емес, сонымен бірге бүкіл үкіметке қатысты. Бұл ретте президент вакцинаның жеткіліксіздігінен көшбасшы елдерде біршама артта қалып келе жатқанымызды айтты. Бүгінде иммундау курсын шамамен 47 мың адамның алғаны өте төмен көрсеткіш деп бағалады. Ал екпе науқаны алдында үкімет Спутник V бойынша уағдаластық пен отандық вакцина өндірісі елдің екпеге қажеттілігін толықтай қамтамасыз етеді деп сендірген еді. Осы ақпараттың негізінде мен жаппай вакцинациялау 1 ақпаннан басталатындығын айттым. Екі ай өткеннен кейін халықтың 0,2%-ға да жетпейтін бөлігі вакциналған. Ендігі маған өзге мемлекеттердің басшыларымен қосымша вакцина жеткізуге қатысты келісуге тура келеді. Біз жедел жеткізілім үшін тиімсіз коммерциялық және қаржылық шарттарға келісуге мәжбүрміз. Президенттің сын садағына СХ фармация басшылығының жұмысы да ілікті. Жекелеген өңірлерде сатып алынатын жеке қорғану құралдарының тапшылығы немесе сапасының төмендігі байқалуда. Біз СК фармация басшылығын ауыстырдық. Дәл қазір жаңа басшылықтың басқару мүмкіндіктерін көрсететін сәт келді. Олай болмаған жағдайда жұмыстан босатылады. Президент азаматтар және бизнес өкілдері індеттен әбден қажып, соның салдарынан сақтық шараларына салғырт қарай бастағанда тілге тие кетті. Бұл жағдайды одан бетер ушықтырар сөзсіз, дегенмен көптеген сарапшылардың айтуынша 2021 жылы жалпы ахуал жақсарып пандемиядан кейін азаматтардың тұрмыс сапасының артуына жаңа мүмкіндіктер туады. Сондықтан халықты екпе мәселесіне жауапкершілікпен қарап, түрлі қауесеттерден аулақ болуға шақырды. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі мен ұлттық банкке экономиканың зардап шеккен секторларындағы шағын және орта бизнестің кредиттерімен жекелеген салықтары бойынша төлемдерін кейінге шегеру мүмкіндіктерін пысықтауды да міндеттеді. Мамыр айынан бастап кәсіпкерлік субъектілері қызметіне, оның ішінде қызмет көрсету саласындағы шектеулерді біртіндеп алып тастауға кірісуге болатынын да жеткізді. Қайрат, әзірге бар ақпар осы, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Асылбек. Елордадан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Асылбек Тойбек болатын. Құрметті көрермен, енді осы коронавирусқа қатысты елдегі статистикамен бөліссек. Өткен тәулікте 1873 қазақстандықта вирус расталды. 18 адам індет салдарынан мерт болған.
Жоқтыру бойынша антирейтингті бастап тұрған Алматы және Нұрсултан қалалары үштікті Алматы облысы қортындылай. Ал бағалау матрицасына сәйкес қауіпті зонаға Алматы облысы қосылды. Одан бөлек Қызыл аймақта Нұрсултан мен Алматы қалалары және Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан облыстары тұр. Сары аймақта Шымкент қаласы және Қарағанды облысы орналасқан. Қалған өңірлер жасыл аймақта. Алматыда бір түнде 515 адамнан инфекция анықталып, тәуліктік көрсеткіш бойынша қауіпті кесел жұқтырғандардың саны 1,4%-ға өскен. Дертке шалдыққан науқастардың көпшілігі 20 мен 40 жас аралығындағы азаматтар. Бұл туралы бүгін онлайн брифингте Әсел Халықова мәлімдеді. Одан бөлек шетелден келетін жолаушылардан да індет жұқтырғандар саны азаймай тұр. 31 марта был зарегистрирован. Соңғы тәулікте анықталған 515 адамның 434-і індеттің симптомды түрмен болса, 81-і симптомсыз жұқтырғандар. Ауруды жұқтырғандардың 40% қоғамдық орындарда анықталса, 21% автобуста екені белгілі болып отыр. Айта кетейік, қазір қала бойынша ПТР қорытындысын анықтайтын 25 зертхана бар. Одан бөлек қала тұрғындары үшін телемедицина орталығы жұмыс істейді. Ауру жұқтырғандармен байланыста болса, немесе қандай да бір психологиялық көмек қажет болса, мамандарға тегін хабарласып, кеңес ала алады. Тұрғындардың тағы бір мәрте қаперіне саламыз. Телемедицина орталығының нөмірі 30 00 505 және 13 12. Мобильная бригада. Қазір үй карантинінде 3452 адам жатыр. Олармен біз тәулік бойы хабарласып, жағдайларын біліп отырамыз. Оның 1485-і ковидтің жеңіл жағдайымен. Ал 24 адам ауырлығы орта деңгейде науқастанып жатыр. Бұл тұрғыда орта деңгейдегі жағдайымен ауырып жатқандар неге ауруханаға жатқызылмайды деген сұрақ болуы мүмкін. Ол адамдар өздерінің өтініші бойынша үйінде емделіп жатыр. Арнайы қолхат алдық. Жағдайларын тәулік бойы бақылауда ұстап отырамыз. Ауырып еміздегенше ауырмайтын амал қарастырған абзал. Дәргерлер бұл сөз тіркесін қайталаудан жалықпаймыз дейді. Өйткені COVID-19-ның мутацияланған түрі әлемде таралып жатыр. Өкінішке қарай Алматыда да індеттің тың түрі табылды. Сондықтан ақылаттылар аурудан арылудың ендігі жалғыз жолы вакцина дейді. Себебі коронавирусқа қарсы нақты бір препарат әлі жасалмаған. Инфекцияны өлтіретін дәрі жоқ дейді медицина қызметкерлері. Ал екпелерді салудың маңызы өте зор. Ауыр жағдайда түсіватқан адамдарды осы жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей аман есен алып шығып жатырмыз. Бірақ барлық жағдайда біз барлығына көмектесе алмай қалуымыз мүмкін. Ол жаңағы науқас үйінде көп жатқызып, ағзасын критикалық жағдайға жеткізген кезде әрине кештеу болады. Сол себепті бұның тек қана бірақ жолы бар, осыны ауыр жағдайға жеткізбеу үшін вакцинация жасау. Өкпені қабындырып, демалдырмай тастайтын аурудың алғашқы белгілері тура тұмау секілді. Алайда көпшілік оны шатастырып, үйде өздігінен емдеп, асқындырып алатын көрінеді. Оның үстіне түрленген вирус тез тарауда дейді. Ауруханаға келіп, тынысының тарылып, ауа жетіспей, дәрігерлердің көмегіне қажеттеніп келмегенше, бұл аурудың, яғни бұл вирустың бар екеніне әлі де сенбейді өкінішке орай. Ауруханаға түсіп, яғни барлық симптомдарымен науқас ауырып, ауыр жағдайда түскеннен кейін ғана бұл аурудың яғни бар екеніне көздері жетіп, одан кейін кішкене өкініш сезімдері болып жатады. Қадірлі ағайын, дәрігерлердің дабыл қағып жатқанына құлақ асу керек. Нақты дәрі табылмады, бірақ екпе салу амалы бар екенін естен шығармаңыздар. Сондықтан ауырып қалмаудың жолын қарастырып, санитарлық талапты сақтап жүрейік. Ал ертеңнен бастап алматылықтарға коронавирусқа қарсы екпе егілет. Ол үшін мегаполисте 55 медициналық ұйым сақадай сай. Ал бүгін шаһарға Спутник V вакцинасының 4-ші транши келді. Келген вакцинаны жеткізу және қабылдау жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Одан бөлек мамандар қандай мәселені жіті бақылауда ұстап отыр? Жанар Ғаниқызы тарқатады. Бүгін Алматы хабқа жеткізілген 35 мыңға жуық вакцинаның 21680-і Алматы қаласына тиесілі. Ол қала бойынша 55 медициналық мекемеге жеткізіледі. Ал вакцина тасымалдауға арналған авторефрижератор көлігіндегі температура -18 болуы тиіс. Ал бүгін вакцинаны әр медициналық ұйым қызметкеріне арнайы себетке салып табыстады. Бұл вакцина барлық мемлекеттік және жеке медициналық орындарға жеткізілетін болады. Оны арнайы көлікпен бүгін түнгі 12-ге дейін барлық нүктелерге апарамыз. Саны мен сапасы, дұрыс игерілуі біздің жіті бақылауымызда.
Ал вакцинаның дұрыс жеткізілуінен бөлек шартқа сай сақталуымен халыққа егілуде жіті бақылауда болмақ. Бүгін мамандар оны жеткізумен айналысса, арнайы комиссия ертеңнен бастап оның мекемелердегі дұрыс сақталуын тексеретін болады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері де екпенің ақысыз егілуімен санының дұрыстығын қадағалап отыр. Ал қазіргі қойма тіпті отандық вакцинаны қабылдап алуға да сақадай сай. Бұл жердің температурасы плюс 2 градустан плюс 8 градусқа дейін аралықта. Әзірге мұнда қарапайым уколдар сақталған. Бірақ алдағы уақытта қаз COVID-19 вакцинасы келетін болса, дәл осы жерде сақталады дейді. Өйткен оның сақталу температурасы 2 градустан 8 градусқа дейін аралықта болуы керек. Халықты вакцинациялау кезең-кезеңімен тиісті деңгейде жүзеге асырылып жатыр. Ал ел алдында жүрген тұлғалар екпегуге түсіністікпен қарауға шақырады. Я считаю, что вакцинироваться нужно. Мен вакцина егу керек деп ойлайым. Себебі бұл жылдар бойы тексерілген әдіс. Қандай ауру болмасын, екпеге жүгінетін едік қой. Коронавирус инфекциясы да дәл сол сияқты. Тезірек індеттен құтылу үшін халық жаппай вакцинациялауға түсіністікпен қарауы керек деп санаймын. Айта кету керек, ақпан айынан бері Алматыға 16 мың вакцина келген. Ал сәуір айының аяғына дейін Алматы қаласына 1 миллион вакцина келет деп күтілуде. Жанар Ғаниғызы, Ялқын Жанашымжанов, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Әлемдегі ахуалға көз жүгіртейік. Францияның 19 өңірінде ғана болған карантин елдің барлық аймағына жарияланды. Ел билігінің айтуынша шектеу кем дегенде бір ай бойы алынбайды. Эммануэль Макронның мұндай шешім қабылдағанына ел аумағында британдық штамның таралуы күшейіп кетуіне байланысты. Ал Ресейде әлемдегі алғашқы COVID-19-ға қарсы жануарларға арналған вакцина тіркелді. Дүниежүзілік жануарлардың денсаулығын сақтау ұйымы атап өткендей, жыртқыштардың кейбір түрлері вирусқа сезімтал. Бұл ауруды анықтау жағдайлары әлемнің көптеген елдерінде тіркелген. Сонымен антидот көбінесе патогендердің тұраралық таралуы кезінде пайда болатын вирустық мутацияның дамуын болдырмауға көмектеседі. Ақпарат таратуымыз одан әрі жалғастырамыз. Ресейде кісі өлтірген қылмыскер елордада ұсталды. 33 жастағы ресей азаматы 2011 жылы Санкт-Петербург қаласында қылмыс жасаған. Жазадан қашып жүрген ер адам 10 жыл бойы іздеуде болыпты. Соңғы жылдары Қазақстанда тұрып жалған құжат алып, бөтен есіммен өмір сүрген. Отбасын құрып, елорда мейрамханаларының бірінде шеф-аспаз болып қызмет еткен. Нұрсұлтан қалалық полиция департаментінің хабарлауынша, ұстау кезінде өзінің аты-жөнін жасыруға тырысқан. Алайда полиция оның саусақ іздерін салыстырып, күдікті екенін растады. Ол Ресей Федерациясы қылмыстық кодексінің 111 бабы 4 бөлімі бойынша адам өліміне әкеліп соқтырған денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру қылмысын жасады деп айыпталып отыр. Атырауда полицейлер қара нарықтағы құны 50 миллион теңге болатын синтетикалық есірткі тәркіледі. Сатушы 24 жастағы Түркістан облысының тұрғыны екені анықталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қылмыскердің жалға алған пәтерін тінту кезінде жалпы салмаға 1 килограмм болатын 3330 доза синтетикалық есірткі тәркіленген. Қазіргі уақытта аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалды. Енді күдіктілер 3 жылдан 7 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Алматыда Toyota көлігімен соқтығысып, апат салдарынан жарақат алған мопед жолаушысы ауруханада көз жұмды. Бұл туралы қалалық полиция департамент хабарлады. Еске салайық, 28 наурыз күні Абай даңғылы мен Байтұрсынов көшесінің қиылысында мопедтегі курьер жол ережесін бұзып, Toyota көлігіне соғылған еді. Зардап шеккен екі адам бірден ауруханаға жеткізілген болатын. Ал жол ережесін бұзған мопед жүргізушісіне қылмыстық кодекстің 345 бабы 3 бөлігі бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ал Алматы облысында мас күйінде көлік жүргізген әйел 15 тәулікке қамалды. Облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі жол көлік ережесін бұзған азаматшаның 7 жылға көлік жүргізу құқығынан айырылғанын мәлімдеді. Лада Веста көлігінің жүрісінен ақ, оны тізгіндеген жүргізушінің ащы суға сылқия тойып алғанын байқаған тәртіп сақшылары темір тұлпарды тоқтатады. Кейіннен жүргізушінің орта дәрежеде алкогольдік масаң күйінде болғаны расталды. Әкімшілік соттың шешімімен автокөлік арнайы тұраққа жеткізілді. Өзге де жаңалықтар. Қазақстанда 171 елді мекенде су басу қаупының жоғары деңгейі сақталуда. Ол туралы төтенше жағдай министрлігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Аталған аймақтарда 43 мыңнан астам адам тұрады. Бұл Батыс Қазақстан, Қостанай, Ақмола, Шығыс Қазақстан, Ақтөбе және Солтүстік Қазақстан, Қарағанды облыстары. Сонымен қатар осы өңірлерде өзендер мен су қоймаларында су қоры нормадан жоғары.
қарайру процесс жалғасуда, еліміздің 42% аумағын әлде қар басып жатыр. Атырау облысында 40%, Алматы облысында 19% құрайды, және Жамбыл облысында 3%. Қызылорда облысындағы Сырдария өзенінде және Алматы облысындағы Іле өзендерінде сең жүріп өтті. Ал Шығыс Қазақстан облысының Ертіс өзенінде, Атырау облысындағы Жайық өзенінде әлде сең жүріп жатыр. Бұл өз кезегінде аталған участоктердегі судың арнасынан шығуына әкелуі әбден мүмкін. Ал солтүстік Қазақстанда 3000-нан астам адам тұратын 79 елді мекенді су басу қаупі бар. Осыған орай облыста қызыл суға қарсы іс-шаралар жасалып жатыр. Бүгінгі күнге дейін елді мекендерден 1 900 000 текше метр ағылпа шығарылған. Сондай-ақ тұрғындар су тасқынынан зардап шеккен жағдайда оларда орналастыратын 325 алдын ала пункт дайындалыпты. За последние годы в регионе... Қазіргі уақытта су тасқынының алдын алу мақсатында өңірде 13 су өткізу құбыры орнатылды. 500 метрден астамы салынды, және 5,5 километрден астам топырақ үйінділері нығайтылды. Бұдан басқа су басуға аса бейім учаскелерде 119 километрден астам топырақ үйінділері, және 7,5 километр қорғаныс бөгеттері салынды. Петропавлда 7 қытайлық автобус тест-драйвтан өтпеген үшін кері қайтарылды. Қоғамдық көліктердің алғашқы партиясы облысқа қаңтар айында әкелінген еді. Ал автобус жаңарды деп бөркін аспанға атқан қала тұрғындары қоғамдық көлікті қайда және неліктен көзін құртқанын түсіне алмай жүр. Оқиғаның мән-жайын өңірдегі тілшіміз айтады. Петропавл қаласында 22 бағыт бойынша 200-ге жуық автобус жолаушы тасымалдайды. Алайда әбден тозығы жеткен қоғамдық көліктерге тұрғындар жиі сын айтады. Грязные, ломаные. Автобустардың іші лас, орындықтардың барлығы сынған. Бізге жаңа автобустар керек. Жақында жаңа автобустарда келіп қайта алып кетті. Ақшаның қайда кеткені белгісіз. Желательно, конечно. Қыста автобустардың іші өте тайғақ, жай тұруда мүмкін емес, өте аңғайсыз. Әрине жаңа автобустарды әкелсе жақсы болар еді. Петропавловск, ваш автобус уже Астану проезжает. Бұл Петропавлға жеткізілген су жаңа автобус. Жерсінбеді ме, әлде солтүстіктің аязына шыдамады ма? Әйтеуір әкімдік кері қайтарыпты. Қытайлық қоғамдық көліктерді қалаға қаңтарда әкелген еді. Ал жаңарған автобустарға риза болған жұрттың қуанышы көпке ұзамады. Қала әкімдігінің айтуынша, былтыр 100 жаңа қоғамдық көлікке тапсырыс берілген. 7 автобус алдын ала тестілік режимнен өту үшін жеткізілген. Алайда мамандар тест-драйв барысында бірқатар олқылықты анықтапты. Жаңа келген автобустардың бағдарламалық желілерінде бір қатар ақаулар болған. Мәселен, олар жанармайдың көлемін көрсететін құрылғылармен және ақпараттық монитормен қамтылмаған. Сондай жолаушылар ағынның қадағалайтын датчиктері болмаған. Осы кемшіліктерді жою міндетін зауыт өз мойнына алды. Себебі Петропавл қаласында тиісті қызмет көрсету орталығы жоқ. Қазірдің өзінде конкурстық процедуралар аяқталған. Барлық келісімдерге қол қойылды. Жақын арада 100 автобус үшін алғашқы төлемдер аударылады. Ақаулардың барлығы жойылып, біздің ескертулер бен тілектерімізді негізге алған соң бұл автобустарды жақын арада Петропавлға келеді. Алайда автобустарды тасымалдау шығыны бюджетке жүктелмейді. Парк қазына қаржысына жаңартылмайды. Ал қоғамдық көлікте жолаушылар тасымалдау компанияларына лизингке берілмек. Бірақ жаңартуға қаржысы жетпеген компанияларға жергілікті билік субсидия беріп көмектесуге уәде берді. Себебі сатып алуға әрқайсының қалтасы көтермейді дейді. В общем-то, можно сказать, алгоритм іске қосылды, барлық процедуралар аяқталуға жақын, әлеуметтік маңызы бар маршруттарды субсидиялау мәселесі іс жүзінде шешілді. Сондықтан тасымалдаушының барлық кепілдіктері бар. Бірде бір тасымалдаушы жылжымалы құрамды өз бетінше сатып ала алмайды. Бізде тарифті есептеу әдістемесі бар. Мәселен, егер тариф 80 теңге құраса, бірақ жаңа автобустарды сатып алғанда тариф едәуір жоғарыласа, онда тарифтің айырмашылығы жергілікті атқарушы органмен субсидиялануы тиіс. Жалпы 100 бірлік техниканы алу үшін облыстық бюджеттен шамамен 4 миллиард теңге бөлінген. Ұзындығы 8,5 метрлік бір автобустың құны 40 миллион теңгеге жуықтаса, 10 метрден асатын 42 миллион 200 мың теңге. Айта кетейін, қаладағы қоғамдық көліктердің 70% ескірген. Диана Есім, Жұлдызбек Ермұқанов, Алматы телеарнасы, Петропавл қаласынан. Ал Алматыда коронавирустық инфекцияның алдын алу мақсатында жаңа автобустардың саны көбейтіліп жатыр. Олардың бір бөлігі ескі көліктерді алмастырса, қалғаны қазіргі бағыттарға қосымша шығарылады. Толығырақ тілші баяндайды. Көріп тұрғаныңыздай, автобустың іші өте ыңғайлатып жасалынған. Мұнда көптегенде 90-ға жуық адам сияды. Сонымен қоса қажетті құралдармен жабдықталып, жаңадан бейнекамералар орнатылған. Бүгін қалаға ұзындығы 12 метр болатын 25 су жаңа автобус келді.
Олар енді шақыр тұрғындарының өтініші бойынша жақын арада нөмірі 12-ші және 127-ші маршруттық бағытқа қойылмақ. Бүгінгі күнде бізде көріп отырсыздар пандемия. Сол үшін біз қазір автобустардың ортасын жақындатып, адамдарды азырақ отырғызға, кішкене араға шықтық, соның бәрін ұстап отырмыз. Достық даңғылымен Медеугейін жүреді. Келген автобустардың барлығы да экологиялық талапқа сай жасалған, яғни газбен жүреді. 16 жылдан бері автобус жүргізіп келе жатқан Мұрат Сопақов та осындай көліктердің келгеніне риза. Келген жаңа автобустар өте ыңғайлы, бұрынғы автобустарға қарағанда жақсы, сапасы жақсы. Мына қойылған датчиктері бар. Датчик сынады, жүргізуші келіп ұйықтап кеткенде белгі беріп тұрады. Айта кету керек, Алматыда қоғамдық көліктердің саны артып жатыр. Соның арқасында жаңадан кадрлар даярланып, жұмысшылар тартылуда. Еске салайық, жыл басынан бері 137 автобус келсе, жақын арада тағы 13 көлік сатып алынбақ. Мерей Қанапьянов, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. 1 сәуірден бастап атаулы әлеуметтік көмек тағайындау қызметі электронды үкімет порталы арқылы көрсетіледі. Енді аз қамтылған азаматтар мен көпбалалы отбасыларға берілетін ақшалай төлем өтініштері онлайн қабылданады. Ол үшін өтініш берушілердің электрондық цифрлық қолтаңбасы болса жеткілікті. Пандемия жағдайында әлеуметтік көмек алу жүйесінде қарастырылып жатқан оңай жолдар турасында тілші тарқатады. Көп балалы ана Мереке Әбдіғаппар қызының Алматыда тұрып жатқанына 10 жылдың жүзі болыпты. 5 баласына 57 мың тенге атаулы әлеуметтік көмек алады. Бұдан бөлек те мемлекет тарапынан жәрдемақы тағайындалатынын айта келе, осындай қолдаудың арқасында бала шағамның киімі бүтінделіп, күн көрісім жеңілдеп қалды дейді. Балдарым онлайн оқиды. Балдарыма сотка алдым. Өзім ыстық су қолданатын Аристон алдым. Балдарға киім алдым. Бүтінделіп қалды. Көп көмегі дейді. Екіншіден АСП-дан бөлік продуктовый корзинасы бар, екі кішкентай балама. Оның ішінде гречка, май, мед, потом гематоген, макарон, бәрі түр-түрімен осы балдарға санап беріледі. Алдағы уақытта дәл осы атаулы әлеуметтік көмектің онлайн берілетіні тіпті ісімізді жеңілдете түсетін болды деп қуанып қалды. Онлайн болғанда тиімді деп ойлаймын, өйткені үйде отырып өткізе береміз. Екіншіден очередьте тұрмаймыз, оның үстіне балдарды тастап кетуге қорқасын. Атаулы әлеуметтік көмек алу үшін әр ауданда өзін-өзі қамту аймақтары да қарастырылған. Егер өтініш беруші өз өтінішін онлайн бере алмаған жағдайда, сол аймақтарға барып көмекке жүгіне алады. Электрондық үкіметпен үйінде отырып өтініш беріледі, ол өтініш 15 жұмыс күні арасында қарастырылады. Егер документтері толық болмаған жағдайда, телефон арқылы хабарласып, документтерін аламыз. Жеке куәлікпен қабылдаймыз, 24 мемлекеттік органдарға запрос береміз. Запрос толық келмеген жағдайда қосымша документтер, құжаттар сұратылады. Ақшалай атаулы әлеуметтік көмек шартты және шартсыз негізде көрсетіледі. Шартты негізде жанұясында жұмысқа жарамды адамдар болса, оларға келісім шарт жасалады. Одан бөлек жұмыссыз жүрген азаматтар еңбек кейзет порталы арқылы тіркеліп жұмысқа орналаса алады. Сая Меңдеке, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, елдегі эпидахуалдың қиын екенін білесіздер. Өзіңізді де, өзгені де ойлағаныңыз абзал қазір. Ауру жұқтырып, оны таратпас үшін барынша үйде болуға тырысыңыз. Сіздің денсаулығыңыз бүкіл қоғамның қауіпсіздігі екенін есте ұстағаныңыз абзал. Ал жаңалықтардан шыққан барлық материалдарды YouTube арнасындағы Алматы ТВ News парақшасынан таба аласыздар. Ең өзекті де, қызықты сюжеттерді біздің арнадан тамашалаңыздар. Әзірге осы, аман сау болыңыздар.